Сәлем бәріне, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздермен өте сезімтал бетке арналған үй жағдайында тез және оңай жасалынатын скраб және скрабтан кейін пайдалануға болатын масканың рецептімен бөлісемін. Егер де сізге осындай пайдалы ақпараттар көп қажет болса, алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк қойып кетіңіз. Сол кезде сіз менің салған жаңадан бөлісіп жатқан рецепттарымды өткізіп алмайсыз. Ал егер де сіздің маған деген сұрақтарыңыз не болмаса масканың басқа да түрін білетін болсаңыз, комментария бөліміне жазып кетіңіз. Мен қуана оны жасап пайдаланып көремін. Егер де шынымен де эффект болатын болса, міндетті түрде ол туралы видео түсіріп, басқа қыз-келіншектермен бөлісемін. Ал егер де видеоны соңына дейін қарайтын болсаңыз, арасында мен сіздермен лайфхактармен бөлісіп отырамын. Егер де сіздің бетіңіз өте сезімтал, бет терісіңіз жұқа, яғни сізде еще купероз болатын болса, осы скрабты қорықпай пайдалансаңыз болады. Себебі бұл скрабтың бетке берер кері әсері жоқ, яғни аллергический реакцияны қоздырмайды. Сол себепті қорықпай өте сезімтал бетке жасауға болады. Және де осы скрабтан кейін артынша пайдалануға арналған маска. Дәл солай аптасына 2-3 рет жасап, қалған скрабымызбен жаңағы маскамызды тоңазытқышта 2-3 аптаға дейін сақтауға болады. Оған керек ингредиенттер саны 3 ғана, және де олардың бағасы өте арзан, қолжетімді. Барлық дүкендерде сатылады. Сол себепті бұл масканы міндетті түрде жасап, тоңазытқышта сақтап қойсаңыздар, сіздерге көп уақытқа жететін болады. Ең алдымен бізге керек ингредиенттердің пайдасы және қандай ингредиенттер керек екенін анықтап алайық. Ең алдымен бізге семена іліні, яғни зығыр тұқымы қажет болады. Зығыр тұқымының бізге берер дәрумендері өте көп. Зығыр тұқымының бет-келбеттен күтімінен бөлек, оны ішетін болсаңыз, ішек жолдарыңызды тазалап, асқазандағы шлактарды тазалап, жақсы жұмыс жасауына жақсы әсер береді. Және де диетада жүрген, яғни азу жолында жүрген кісілерге өте пайдасы мол. Сол себепті зығыр майын әр рецептке, яғни ішкі асқазанға да, бет күтіміне де қорықпай пайдалансаңыздар болады. Зығыр майы жайлы сіздер Google'дан оқып шықсаңыздар, пайдасы көп екенін шынымен түсінетін боласыздар. Ал екінші керек ингредиент ол бізге қарапайым күріш. Күріш негізінде өздеріңіз де білесіздер, бет күтімінен бөлек дәл солай асқазанға және де шаш күтіміне пайдасы өте мол. Егер сіз менің каналыма тіркелген болсаңыздар, бұл күріш жайлы ақпаратты көрген боларсыздар. Күріштің суына егер де шашыңызды жуатын болсаңыз, шашыңыз тез өсіп, қалыңдап және табиғи жылтырлығын қалпына келтіреді. Дәл солай күріш бетке де жақсы пайдасын береді. Күріштің құрамындағы элементтер бетімізді ағартып, беттегі қарадақтардың көбейіп кетпеуіне жақсы септігін тигізеді. Ал бізге керек үшінші ингредиент ол миндаль майы. Миндаль майын дәл осылай менің каналымда қарап отырған болсаңыздар, пайдасы жайлы өте көп ақпарат берген болатынмын. Негізі әр қыз-келіншектің үйінде міндетті түрде миндаль майы болу қажет. Өзіңіздің әрдайым үй жағдайында жасайтын маскаларыңызға, сыворотка, крем, скрабтарыңызға миндаль майын қосып отыратын болсаңыздар, бетіңіздің жылтырлығын, яғни ылғалдығын тез қалпына келтіруге көмектеседі және кешке дейін ылғалды ұстап тұруына жақсы септігін тигізеді. Негізі миндаль майын өте құрғақ, жаңағы тоналка, BB крем жаққан кезде қабыршықтанатын бетке пайдаланатын болса, тезірек қалпына келтіруге болады. Дәл осы миндаль майының кері берер әсері жоқ. Сол себепті қорықпай пайдалана берсеңіздер болады. Ал енді біз масканы жасауға кірісейік. Ең алдымен біз қайнатуға арналған ыңғайлы ыдысқа 150-200 грамм су құйып аламыз. Осы суымызға күріштен шамамен ас қасық, 2 ас қасық күріш жетеді. Менің қасығым үлкен, сол себепті мен 1 қасық қана саламын.
күрішімізді салып алдық. Енді екінші зығыр тұқымын салатын боламыз. Зығыр тұқымы өте пайдалы. Зығыр тұқымын сіздер үлкен дүкендерде, яғни Magnum, Small деген сияқты үлкен дүкендерден сатып ала аласыз. Оның бағасы шамамен 600-800 теңге тұрады. Және осы біздің бір пачкамыз 1 жылға дейін жетеді, яғни бір пачкасынан 10-15 түрлі маска жасауға болады. Егер басқа да маскалардың түрін білгіңіз келсе, каналға өтіп қарасаңыздар болады. Мен 1-2 видео салған болатынмын. Дәл осы күріш сияқты бір қасық толтырып салып аламын. Және осы 2 ингредиентті қайнағаннан кейін 10-15 минут отта ұстаймыз. Ал біздің жаңағы зығырымыз бен күрішіміз әбден қайнап, жақсылап езілді. Негізінде зығыр отта қайнаған кезде ол өте қатты қоюланады, және оның массасы, суы кішкене желеобразный, яғни кішкене жиналып, бір слизистый болып тұрады. Сол үшін зығыр бізге өте жақсы лифтинг, яғни бетті тартуына, мимический әжімдердің кетіруіне жақсы көмектеседі. Енді осы дайын болған массамызды ыдысқа салып алып, погружной блендермен өте жақсылап езіп аламыз. Ал енді біз жаңағы погружной блендерден әбден езіп алдық. Енді осыны марлядан осындай ыдысқа өткіземіз. Өйткені бізге бұның суы бөлек қажет болады. Ал осы жаңағы массаны осыдан біз скраб жасайтын боламыз. Осылай қысу арқылы суын шығарамыз. Кішкене қолға жағымсыз, бірақ бізге именно осы сұйықтығы керек болады. Жаңағы зығыр дәнін егерде сіз қайнатып, құр өзін қайнатып, соның жаңағы желе сияқты пайда болған сұйықтығын бетіңізге таңертеңгісін 10-15 минутқа жағатын болсаңыз, ол сізге жаңағы майда жаңадан пайда болған әжімдермен күресуге өте жақсы көмектеседі. Сол себепті зығыр майын, зығыр дәндің өте пайдалы, әрдайым үйлеріңізде болсын. Ал қыздар, енді біз жаңағы күріш пен зығыр дәнін бөлек осылай ыдысқа арнайы салып алдым. Қақпағы бар. Осы ыдыс негізінде Zeta дүкендерінде шамамен жаңағы көлеміне қарай 400, 500, 600 теңге тұрады. Сол жақтан сатып алсаңыздар болады. Осы қақпағын жауып, тоңазытқышта ұстайсыздар. Ал екінші жаңағы марлядан осындай қоюын өткізіп алдық. Енді осы қоюға біз жаңағы миндаль майының 10-15 тамшысын құямыз. Ал майымызды құйып алдық. Енді жақсылап араластырып пайдалануыңызға болады. Ең алдымен бетіңізді жақсылап жуып аласыз. Одан кейін барып осы скрабпен бетіңізге жағып, уқалау арқылы 5-7 минут скрабировать етесіз. Бетті де, қолды да жасауға болады. Аптасына 2-3 рет жеткілікті. Скрабирование жасап болғаннан кейін бетіңізді жақсылап жуып тастап,
Одан кейін екінші арнайы жасаған маскамызды 10-15 минутқа бетімізге жағып ұстаймыз. Қалған ингредиенттерді тоңазытқышта сақтап қойыңыздар. Сізге пайдасы тисе өте қуанышты боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыз.